Қайырлы кеш, құрметті өнер сүйер қауым. Ән әлемінің падишасы, қазақ вальсының королі атанған, қазақ халық әртісі, ұлы сазгер Шәмші Қалдаяқовтың шығармашылығына арналған, Қалибайжанов атындағы концерттік бірлестіктің әртістері дайындаған «Әнім сен едің» атты әуезді кешке қош келдіңіздер! Добрый вечер, дорогие друзья! Мы рады снова приветствовать вас! Наш концерт посвящен творчеству народного артиста Казахстана, великого композитора Шәмші Қалдаяқова. Ақ бантикпен мектеп бітіріп, бақыт құшағында шаңырақ құрып, қайдасыңмен сәби тербеткен тыңдармандар. Қазақ музыкасының қорын байытып, қазақ даласын әнімен тербеткен арда ұл, ұлы композитор Шәмші Қалдаяқов бүкіл қазақ халқына ән салдырған сазгер болды десек, артық айтқан емес. Олай болса, әдемі кешімізді әуезді әнімен ашатын республикалық конкурстардың лауреаты Гүлбану Серикова және Аққу фольклорлы би ансамблі қошеметтеріңіз болсын. Нұрсұлтан Әлімқұловтың сөзіне жазылған «Қайдасың әні».
Тұманбай Молдағалиевтің сөзіне жазылған «Әнім сенедің әні» орындайтын Гүлбану Серікова және Айнұр Сұлтанова. Музыкамен сүйемелдейтін Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Александр Себастьянов және Серік Асанбаев. Шәмші 1930 жылы Отырар ауданында әнге құмар өнерлі ортада дүниеге келген. 300-ге жуық ән жазған Шәмші бала күнінен достарына өскенде атақты азамат болатын болжап айтқан. 1950 жылдан бастап шығармашылықпен түбегейлі түрде шұғылданып, кейін Құрманғазы атындағы мемлекеттік консерваториясын аяқтаған. 1931 жылы Қазақстан Республикасының халық әртісі атағына ие болған Шәмшінің әндерін еңбектеген баладан еңкейген кәріге дейін шырқайтыны анық. Келесі орындалатын ән, қымбатты достар, Нұрсұлтан Әлімқұловтың сөзіне жазылған қайықты әні. Бірге шырқайық. Сахнада Арай Триосы. Жаңа таныс жүрсек талғаш қайықта ұшқыр қиял кетті алыс бұйырмашы айыпқа
ашылғанда айдан күлде үлкен өмір есігі. Су бетінде қайық бейне махаббаттан безігі. Жалжы қайық осы гүлге жыр толтыршы жаныма. Махаббаттан безігінде тербелейік тағы да. Махаббаттан бесігінде тербелейік тағы да. Келесі тыңдайтындарыңыз Роза Бағланованың орындауында кеңінен танымал болып, әлемнің 25 елінде орындалған Мұзафар Әлімбаевтың сөзіне жазылған «Ақ маңдайлы» мәні орындайтын Ольга Фадеева. Шақтан көктемінде
Саяқтың вальс стилінде жазған әндері шетел тыңдармандарында таң қалдырып, қазақ жерінде вальс королі атанды. Сүйіп тыңдаған адамдардың бірі Франция президенті Шарль де Голь болатын. Шетелдік өнер сүйер қауымы Қалдаяқовты қазақтың штраусы деп атап кеткен. Ұлтымыздың төл өнері санатына қосқан композитордың осынау әндері әрбір отбасындағы бақыттың серігіне айналғаны анық. Мұхтар Шахановтың сөзіне жазылған «Кешікпей келем» деген әнін орындайтын Қуат Дүйсенов. Қайырлы кеш, қош келдіңіздер. Келіңіздер, бірге айтайық. Мына жақта микрофондар тұр. Келіңіздер, бірге айтайық. Бәріміз білетін әндер. Жақындаңыздар. Шаханов. Кейін өлең жолдары Шәмші Қалдаяқовтың қолына тиіп, ол ақын інісінің өлеңіне арнайы әуен жазып берген. Бірақ ән орындалмай шаң басып қала берген. Арада 30 жыл уақыт салып, Мұхтар Шаханов мұрағаттарды ақтарып, іздеп жүріп осы әнді тауып алып, 2000-ші жылдары бұл ән
халыққа жеткен екен. Ендіше сіздерде тыңдай отырыңыздар. Өмір өзен орындайтын республикалық конкурстардың лауреаты Арайлым Жүкенова. Табылжыған табиғатынан, халықтың ыстық ықыласынан, айтылған аңыз әңгімелерден шаттанып, алғыс ретінде ағамыз ән арнаған. Сондай әндердің бірі «Тамда аруы», сөзін жазған Қадыр Мырза Әлі. Сахнада Медеу Шылманов және Аққу би ансамблі.
Достар, сіздерге арнайы залымызда микрофон ұсынылған орындарыңыздан келіп, бізбен бірге шырқаңыздар. Мұхтар Шахановтың сөзіне жазылған «Арыс жағасында» әнін республикалық конкурстардың лауреаты Алуа Уәлидің орындауында қабыл алыңыздар. Сәлеметсіздерге, қош келдіңіздер, барлығымыз бірге қосылғайды. Өзіңе дарыста, бойында таныста, жайнаған гүлде құрбым сен, жағада тұрдым сен. Жасы да күлгінде, қайдасын бұл күнде, сен ізде барманым, сыр бойын шарладым. Алдында бір бақыт,
Жалынынан, аяулы махаббаттан, аңсаған арманнан, сырлы сағыныштан өрілген. Сондай әндердің бірі Мұхтар Шахановтың сөзіне жазылған «Ақ бантик». Орындайтын Ершат Қонақбаев. Баршамыз бірге шықтайық, сөзімізді. Арманысың қандай жаннан
Келесі тыңдайтын әндеріңіз Сабырхан Асановтың сөзіне жазылған Дүнген қызы. Орындайтын Төлеген Сармудинов және Аққу би ансамблі. Тұнық көздеріңнің қарасы, қосылардай қастарыңның арасы. Жалт қарасын жалын атқан ақ жүзін, алаулайды атқан таңмен таласып сырғалым. Қиялған шайырты ділес дүнген қыз арманым, кез боп келсем ертелігер сенен көзді алманым. В наши дни огромным успехом пользуется его мюзикл «Цыганская серенада». На сцене Айдар Каппасов с песней «Цыган серенадасы». Жасыма жегет болса,
қалмасаң, көзімді жұмбай қалмасаң, қайнаға Шекин. Орындайтындар Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері Меруеш Башай, Қуат Дүйсенов, Медеу Шылманов және Аққу би ансамблі. Армысыздар, қадірменді көрермендер, жақсы көңілге құтты болсын. Билеп отырыңыздар. Жайнаған, масатыдай жер соғу
сұлу Таққан жұлдызға айлы кеште түн сұлу Маржан ақындар бар. Кей сәттерде өз сезімін тек өз жанынан шыққан сөздер ғана сипаттайтын. Осы сәттердің куәсі ретінде сөзін де әуенін де өзі жазған бірер ән қалды. Соның бірі құшақ жайған қандай адам. Орындайтын республикалық конкурстардың лауреаты Медет Осатаев. Әлде бар көкті
рухани азық. Ендеше достар, Шәмші әндері әр көңілдің рухани азығына айналсын. Алдарыңызда Ақштап Бақтыгерееваның сөзіне жазылған жіберілген хат әнін орындайтын Арайлым Жүкенова. Қойылған таңғы шапағат биін назарларыңызға ұсынамыз. Орындайтындар флейтада Ольга Абдрахман және Аку фольклорлы би ансамблі. Қымбатты достар, шапалақтарыңызбен шабыт сыйла отырыңыздар. Thank you.
Ольга Абдрахманова және Аку би ансамблі. Құмбатты достар, баршаларыңызды өткен 8-ші наурыз халықаралық әйелдер күнімен құттықтай отырып, келесі орындалатын әнді осы залдағы барша аналарға арнаймыз. Сахнада концерттік бірлестіктің солистері. Кеш қонақтары, тағы да өткен мереке құтты болсын. Ақжаулықты аналарымызға қанша ән арнақсақ та артық етпейді. Осы бір керемет әнді баршаңыз қосылдарға айтайық. Ақжаулықты аналар, аман болыңыздар. Сіздердің құрметтеріңізге. Бірге шырқаймыз бәріміз, әнке. Мен саған сәбимін
сіңген талима. Аман болыңыздар. Кешіңізді Тұманбай Молдағалиевтің сөзіне жазылған «Бақыт құшағында» әнімен жалғаймыз. Орындайтын Әсел Іргебай. Қайырлы кеш, құрметті ханымдар мен мырзалар. Шәмшінің жазған шығармаларының бірі бар қазақтың жүрегіне отанға деген сүйіспеншілікті арттырып, нәғіз рухты оятқан ән болып, бүгінде қазақ даласының гимнына айналды. Шәмші әндерінен қалдырған мұрадан жасарып, жаңғырып, өрге ұмтылып, өркендеп жатқан қазақ қауымы қай кезде де керегін табады. Сахна төрінде Айнұр Сұлтанова. Отырардағы той. Thank you.
Шәмші Қалдаяқовтың шығармашылығына арналған концертіміз өз мәресіне жетті. Шәмшінің әндері жүректеріңізге нұр құйсын. Келесі кездескенше.